2008 жылы қызмет маңы өзгеріп, Түркістан аумақтық балалар оңалту орталығы ашылған. Содан бері осы тірек қимыл аппарат бұзылған және психоневрологиялық ауытқуы бар балаларға қызмет көрсетеміз. Қазіргі таңда біздің орталыққа 1,5 жастан 18 жас аралығындағы тірек қимыл аппарат бұзылған және психоневрологиялық ауытқуы бар балалар жатады. Оларға біз қызмет көрсетеміз. Өзіміздің стандартқа сәйкес 8 бағыт бойынша қызмет көрсетеді. Оның ішінде әлеуметтік, оның ішінде педагогикалық, медициналық, тұрмыстық, еңбекпен баулу және экономикалық құқықтық қызметтер көрсетіледі. Сонымен қатар біздің орталыққа келетін болсақ, 5 ауданды қамтимыз. Бұл басқа орталықтарға қарағанда біздің орталық ең үлкен болып келеді. Өйткені себебі біздің орталық тек Түркістан емес, 5 ауданды қамтимыз. Оның ішінде Бәйдібек, Отырар, Созақ, Сауран және Кентау қалалар қамтылады. Сонымен қоса Түркістан қаласында қамтамасыз етілген. Оны жеке айта кететін болсақ, осы ауданнан 20 бала қамтылған, ал Түркістан қаласынан 40 бала. Жалпы 60 орынға жасақталған орталық. Жыл бойына 120 баланы қамти аламыз. Себебі бізде жатқан бала қызмет алушы 6 айдан кейін емі мерзімін бітеді, содан кейін қайтадан жолдамамен кезекте тұрған балалар қабылданады. Біздің орталыққа келетін болсақ, тағы да 60 бірліктен тұрады. Оның ішінде жаңағы медициналық қызметте 15 бірлік, әкімшілік қызметте 12 бірліктен, педагогика қызметкерінде 16 штаттық бірліктен құралады. Бұл өз кезегінде қазіргі таңда біздің қорытынды бойынша айтатын болсақ, қазіргі таңда 132 баланы қамтып отырмыз. Осы уақытқа дейін, бүгінгі таңға дейін, оның ішінде 94 баламыз Түркістан қаласынан келсе, 38 бала ауданнан келіп отыр. Оның ішінде ұлы 85, қыз 47. Біздің орталық өте пайдасы зор деп ойлаймын. Біздің орталықты осы Түркістан жұртшылығы жақсы біледі деген ойдамын. Себебі біздің орталық 2001 жылдан бері жасап келсе, 2008-ден бері осы балаларға қызмет көрсетеді. Мүгедек шектеулі балаларға көмек көрсетеді. Содан бері жұмыс жасап келеміз. Ол жаңдегі нәтижеміз өте көп. Бұл жерде оңалтылып жатқан, өзіне тұрмыстық деңгейге бейімдеу, жаңдегі өз бетінше қоғамға араласу, оның ішінде жаңдегі іс-шараларға қатысу, соның барлығын осы жерде оңалту шаралары жүргізіледі. Біздің қазіргі таңда өзім осы орталықта кадр бөлімінің басшысы ретінде 10 жыл атқарып, 2 жылдан аса уақыт болды. Осы жерде директор қызметін атқарып отырмын, басшылық қызметті. Содан бері біршама жұмыстарды атқардық. Өзіміз бірінші биылғы жылы айта кететін болсақ, үлкен жобамыз жаңағыдай медициналық құрылғыларын жаңарту болып есептелді. Сол бойынша біз медицина жылы деп қабылдадық өзіміз. Оның ішінде айта кететін болсақ, үлкен аппараттардың бірі биоптрон аппараты және де автоклап, яғни ол автоклаптың өзінің үлкен көмегі бар. Мынау бізде маман бар, логопед деген. Сол зондпен баланың тіл кемістігі бар балдармен жұмыс жасаған кезде сол зондты залыстандыру үшін осы автоклап қажет болатын. Сол автоклап құрылғы салынды және де тренажер салынды және де ипа тренажер, одан кейін электросон және де матамет деген құрылғылар алынды. Бұның барлығы үлкен аппараттар, құрылғылар. Бұл баланың, қызмет алушы баланың денсаулығына және тірек қимыл аппараты бар балаларға, әсіресе сол қызмет алушы балаларға үлкен көмегі бар оңалуына. Алдағы уақытта жоспарымыз, биылғы жылы біздің өзіміздің облыстық жұмыспен қамту басқармасына өзіміздің сметалық жобамызды және де жобалық эскизімізді ұсындық. Яғни ол жерде біздің бірінші кезекте мына қызмет алушы балаларға ойын алаңшасын салу, заманауи және де қызмет алушы балдардың ата-аналарын емін еркін балдармен кездесуі үшін аллея жасау. Қазіргі осы біздің өзіміздің заманға сәйкес
ол жерде жаңағы тренажерный аймақ болады, өзінің спортпен шұғылдану аймағы, және де жаңағы іс шараны жазғы мезгілде сыртта өткізу үшін сахна қойылады, одан кейін фонтан қойылады, және де аллея жасалады. Ол жерде жаңағы қызмет алушы балдар бізде өзім жаңағы айтқандай ауданнан келетін балдар болғандықтан ол жерде алты ай жатады. Алты ай жатқан мерзімде өзінің ата-анасымен жеке кездесу орындары жасалады сол жерде. Біздің негізі қызмет алушы балдарға осы орталықта мемлекет тарапынан барлық жағдай қамтамасыз етілген. Ол жерде біздің айта кетсек, төрт мезгіл ыстық тамақ қарастырылған, және де тұрмыстық деңгейге сәйкес химиялық заттардың барлығы қамтамасыз етілген. Сонымен қоса өз еркімен осы жәнде жаңа жыл мерекесінде, балалар күнінде сырттан келіп демеушілік білдіремін деген азаматтар болса, оны біз қарсы аламыз. Ол жерде өздерінің қалауы бойынша балдарға жеке сыйлық беремін десе де, болмаса топпен осы балдарға көмек ретінде бір құрылғы алып беремін десе де өз еркілерінде. Сонымен қоса жаңағы біздің осы орталыққа арнайылап беретін заттар да болып жатады. Ол жыл сайын жалғасып жатыр. Біздің орталықта 60 біліктен тұрады. Ол жерде барлық қызмет түрлерінің барлығы қамтамасыз етіледі. Және де өзіміз стандартқа сәйкес 8 бағыт бойынша жұмыс жасайтын болсақ, ол жерде әкімшілік тарапынан әкімшілік тұрмыстық бойынша штат бірлігі қарастырылған, медициналық бойынша және педагогикалық, психологиялық, әлеуметтік жұмыс жөніндегі мамандар бар, және де заңгеріміз бар. Сонымен қоса техникалық персонал барлығы қарастырылған. 60 бірліктен тұрады. Осы жылдың көлемінде айтатын болсақ, 2023-тың 9 айдың қорытындысы бойынша 137 балаға қызмет көрсетілді. Ол жыл соңына дейін ол өзгеріс болады. Ол жерде жалпы жобамен айтқанда 150 балаға қызмет көрсетілді. Жаңа атап өткендей, біздің орталықта Түркістан қаласы бойынша 40 бала дегендіктен, Түркістан қаласынан көбірек полустационарға қамтамасыз етілді. Ол яғни жартылай стационар. Ол жерде 40 бала қамтамасыз етілгеннен кейін инватаксимен қамтамасыз етілген. Ол да мемлекет тарапынан тегін, осы мүмкіндігі шектеулі балаларды тасымалдау үшін тегін азында алып келеді, кешке алып жеткізіп береді үйіне дейін. Сонымен қоса ауданнан келеді. Ол жерде стационар болғандықтан осы жерде жатулы болады. Алты ай жатады. Иә, ол енді біздің де тоже биылғы жылдың жетістігі деп білеміз. Осы балдардың, қызмет алушы балдардың психологиялық тынығу бөлмесі деп релаксация бөлмесін жасақтадық. Ол жерде өзіміздің осы балдарға деп пузыр киіп, және де ең үлкен аппараттардың бірі ол валатно. Сол құрылғылардың барлығы алынып, осы балдарға психологиялық тынығу релаксациясы бөлмесімен жасақталып, сол жерде ем қабылдауда. Қазіргі таңда барлығы жасақталынып, қызмет көрсетілуде. Біздің орталық өзі тәрбиешілер, педагогика қызметкерлері барлығы жеткілікті болғандықтан, әрқайсының өзінің жылдық жоспары бар, 90-лық жоспары бар. Сол бойынша іс-шаралардың барлығы қамтылған. Ол кезде бұдан бөлекте жәнінде біздің мемлекеттік мерекелік іс-шаралар болады. Соның барлығынан қалыс қалмай, барлығы осы мекемеде атап өтіледі. Одан бөлек мекеме аралық, және де осы қала аралық конкурстарға, фестивальдерге біздің балдар қатысып жатады. Ол тәрбиешімен бірге қатысады. Атап айтатын болсақ, биылғы жылдың өзінде Аяла мені Түркістан балалар фестиваліне 4 қызмет алушымыз қатысып, дипломмен марапатталды, және де музыка мұғалімінің бағыттауы бойынша музыкалық сауаттылық атты авторлық бағдарламасы бойынша. Биылғы жылы атап өтетін болсақ, біздің қызмет алушы балдарымыз Түркістан Балафест деген фестивальға қатысып, өзінің жүлделі орындардан орын алды. Оның ішінде 11 қызмет алушы баламыз орын алды, және де Түркістан
қалалык жанды қоюнер шеберлери боюнча аялы мени барам фестивалын марапатталды. Биылғы жылы біздің осы балдарының оңалту шарасын жақсарту мақсатында біршама заттар алынды. Оның ішінде медициналық бойынша атап өткендей Виаптрон аппараты, автоклап аппараты, Лувыч аппараты, және де Дарсенвал деген аппараттар, және де электросон, тренажер кроссаунды. Сонымен қоса мынау мекемедің тұрмыстық деңгейін жақсарту мақсатында осы орталықта жаңадан жатын бөлмелерге кереуеттер, оның жақтаулары бар баланың қауіпсіздігі бойынша, және де жаңа жиһаздармен қамтамасыз етілді. Енді бұл жерде өздеріңіз біліп отқандай мүмкіндігі шектеулі балалар болғандықтан өте мейірімді жүрекпен жүрегі кең азаматтар жұмыс жасайды деген ойдам. Ол өзі жаңағыдай тәрбиеші қызметкерлер барлық өзінің күш жігерін осы жұмысқа деген балаларға деген білімдерін барлығын толыққанды беріп отыр. Қазіргі таңда енді білмеймін қалай болады, оның бәрін монтаждаламын. Біздің басқа орталықтарда және де жеке орталықтар қазір көптеп ашылады. Осы Түркістан қаласының өзінде ол мемлекет тарапынан қолдаудың арқасында, яғни ол осы мүмкіндігі шектеулі балаларға деген қамқорлық деп білемін. Алайда бірақ біздің мекеменің орталықтың артықшылығы, біз 5 ауданды қамтимыз. Ал бұл ашылып жатқан мекемелер қазіргі таңда Түркістанның өзінде, олар тек Түркістанды қамтыса, біз басқа аудандарды қамти аламыз. Біздің ерекшелігіміз сол, одан кейін ауқымды бұның жұмысы да. Сонымен қоса ол орталықтарда 4 сағаттық коррекционный болатын болса, бізде 8 сағаттық, яғни азан сағат 9-да алып келсе, кешкі сағат 6-ға дейін осы жерде болады бала. Бір шетінен бұл біздің осы Түркістан қаласындағы және де аудандағы қызмет алушы балалардың ата-анасына үлкен көмек. Себебі азынан кешке дейін осы жерде бала бізде оңалтылатын болса, ол кісілерді өздерінің жұмысқа орналасуына, өзінің әлеуметтік жағдайын көтеруге мүмкіндігі бар. Бұл бізде медицина бөлімі. Медицина бөлімінде бізде ең көп қажет ететін балдарда ЛФК, массаж және физкабинет. Бұл жерде бізде аға мейірбикесі, медбикелердің пост кабинетіміз, яғни түнгі қызметкерлердің балдарды қабылдап алу кабинеті, оқшаулау бөлмесі, яғни массаж бөлмесі, одан қоса және оқшаулау бөлмесі. Бұл жерде біз ауырып қалған қызмет алушы балаларды оқшаулап, оларға алғаш көмек көрсетеміз. Одан бөлек бізде ем қабылдау бөлмесі, келген қызмет алушыларға витаминотерапия, яғни витаминмен қамтамасыз ету қызметі атқарылады. Енді бізде физкабинет бөлмемізде биылғы алынған аппаратуралардың ең көп қамтамасыз етілген физиоемдеу бөлмесі. Осы жайлы сіздерге қысқа нұсқа айтып кететін болсам, бұл жерде ең жақсы бізге нәтиже және бізге результат беріп жатқан аппаратымыз бұл электросон аппаратымыз. Қазір жатқан қызымыз, қызмет алушымыз Нигара. Бұл жерде орталық жүйке жүйесіне төмен жиілікті күштің тогымен орталық жүйке жүйесіне әсер етуімен қамтамасыз етіледі. Бұл жерде ең көп бізге нәтиже беріп жатқан түнгі НРС, невроздар, астеникалық синдромдар, невроздың барлық түрлері, одан кейін орталық жүйке жүйесінің зақымдануының ауыр және орташа түрлеріне жақсы нәтиже беруде. Бұл аппаратымыз, электросон аппаратымыз, биылғы алынған ең соңғы үлгіде шыққан аппарат болып есептелінеді. Бұдан қоса бізде тағы да электрофорез аппараттарымыз бар. Бұл тірек қимыл аппараты бұзылысы бар балдарға өте жақсы көмек көрсетуде. Магнитотерапия аппаратымыз және биаптрон аппаратымыз. Биаптрон аппаратымыз, сіздер көріп тұрғандай, бұл буын аурулары, тірек қимыл аппаратының аурулары немесе иммундық жүйені жақсы қалыпқа түсіреді. Және соңғы үлгіде биыл енді көзге түсер аппаратымыздан біреуі УВЧ аппаратымыз, қабыну процестің барлық түрлеріне әсер етеді. Атиттер, ринофарингиттер, фарингит, бронхиттер, соның қазіргі күнде сіздер білесіздер, сырқат бойынша айтатын болсақ, біздің балдардың арасында немесе қызмет алушылар арасында ЗРР, ЗПРР деген сырқат көбейіп кетті. Ол дегеніміз не? Ол әріптерді, дыбыстарды айта алмау. Сол себепті қазіргі күнде логопедтің маманының қажеттілігі өте
көп болып тұр. Ол кісі бізде зондтармен жұмыс істейді. Зондтарды залалсыздандыру мақсатында бізде міндетті түрде бір баладан екінші балаға гепатит ауруының, сары ауруының немесе жұқпалы аурулардың жұқпауы мақсатында зондтарды залалсыздандыру үшін ең соңғы үлгідегі биыл алынған аппаратымыз автоклав болып есептелінеді. Бұның қызметі қолданылған зондтарды қысқа мерзімде, уақыты өте қысқа және таза залалсыздандырып беру қызметін атқарады. Бұл құрылғы жалпы жұмыс жасағанда бір қолданылған зондтарды біз алып, оны арнайы ішіне, яғни бұл аппараттың ішіне салынып, өзінің мұны көріп тұрғандарыңыздай компьютерлік модельде шығарылған соңғы үлгідегі автоклав компьютерлік модельде өзінің программасын енгізу арқылы 20-25 минутта залалсыздандырып береді. Бұның бір ең жақсы қасиеті, алдыңғы автоклавтар 1 сағат, 1 жарым сағат уақыт кететін болса, бұл да 20-25 минутте залалсыздандырып беру қызметін атқарады. Бұл бөлмеміз бізде ЛФК бөлмеміз, яғни еміз дене шынықтыру бөлмеміз. Бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай қызмет алушы балаларға бүкіл құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Соның ішінде атап кететін болсақ, вертикализатор, тірек қимыл бұзылысы бар қызмет алушылардың бір орында бір жазықтықта 30 секундтан 15 минут аралығында тұруға көмек беретін аппарат болып есептелінеді. Және екінші аппаратымыз биылғы ең соңғы үлгіде алынған, ең соңғы үлгіде алынған матамет аппаратымыз. Бұл көріп тұрғандарыңыздай сенсормен жұмыс жасайды бетті. Бұл тірек қимыл аппараты бар бұзылыстардың қолының және аяғының қимылдауына, ДЦП-мыздың ауыр түрдегі сырқатына әсер етуімен жұмыс жасайтын құрылғы болып есептелінеді. Енді айтып кететін болсақ, осы мекемемізде қызмет алушы балаларымыздың ең сүйікті құрылғысы болып тренажер Гросса балалардың жүруіне, дамуына, бір орында тұрып айналуына, бұның ерекшелігі балалардың қауіпсіздігін сақтай отырып, еш жеріне кедергі бермеумен жұмыс жасауына көмек береді. Бұны ойлап тапқан адам Юхан Гросс, өзі спортсмен болған, өзінің семейный үйінде сырқаты бар бала болғандықтан сол балаға арнап шығарылған тренажер болып есептелінеді. Бізде оңалту орталығына қызмет алушы балалар қабылданған күннен бастап бізде 10 күн зерттелінеді. Яғни баланың психомоциалдық жағдайын зерттеймін мен өзім. 10 күннен кейін балаға арнайы түзету дамыту бағдарламасы құрылады. Сол бойынша 1 ай мен 6 ай көлемінде баламен жұмыс жасаймыз. Бір күндік күн тәртібінде келер болсам, азанда бізде топпен, яғни бізде 4 топ бар. Әлеуметтік тұрмысқа бағдарлау тобы 1-2 және әлеуметтік ортаға бейімдеу тобы 1-2 болып бөлінеді. 4 топты азанғы уақытта топпен жұмыс жасаймын, яғни 3 баладан 6 балаға дейін. Түскі ұйқы демалыстан кейін жеке жұмыс басталады, яғни күндіз қабылдауы шама тежелген балаларды жеке жұмыс бойынша қабылдаймыз. Осы бөлмеде мен жеке жұмысымды және күндізгі топтық жұмысымды жүргіземін. Өздеріңіз қастарыңызда тұрған релаксация бөлмесі, яғни сенсорлық бөлме. Бұл жерде сенсорлық бөлменің несін айта кетсем, сенсорлық бөлме бірінші гиперактивті балаларға өзінің психологиялық түзетуіне өте үлкен жәрдемдесетін бөлме. Яғни гиперактивті балдар тыныштанады бұл бөлмеге кірген кезде. Бізде аппаратуралар бар, фиброптический волокна бар, пузырьковый колонна бар, сосын дождигіміз бар, радужный дождигіміз бар. Сосын түрлі түсті су әлеміне қарай алып баратын бізде түрлі түсті светтер бар, музыка бар, жасанды жарық көмегімен баланы тыныштандырамыз. Біріншіден ДЦП балдарының өздерінің бұлшық еттерін босаңсуына өте жәрдемдеседі, өте керемет бұл. Одан кейін әдемі әуеннің көмегімен, жасанды жарықтың көмегімен баланың есту қабілеті бірінші, екіншіден көру қабілеті жақсарады. Фиброптический бізде бала жатты, волокнаның үсті баланың жанасуын жақсартады. Бізде балдар көбіне жанасудан қорқады, қорқағыштық болады, алаңдаушылық болады, өзіне деген сенімсіз болады. Релаксация бөлмесі балаға сол жағынан өзіне деген сенімділігін арттыру үшін, кеңістікті бағдарлау үшін, гамак бар бізде кеңістікті бағдарлау үшін, соған өте пайдалы. Енді мен бұл мамандықта қазір 7 жылдан бастап уақыт жастым, астамын жұмыс жасап келемін. Бұл әр бала өз ерекшелік. Бір бала бір балаға ұқсамайды. Әр бала өзімен ерекшеленеді. Әр балаға подход табу, жағдайын жасау, оны түсіну, сөйлей алмайтын балдардың не қалап жатқанын түсіну,
әрине оңай емес, бірақ жұмысым өзіме қатты ұнайды. Балалармен жұмыс жасағанда өте қуаныштымын. Осыларға кішкентайда бір пайдам тиіп атса, осылар үшін оңалуына мен жәрдемдесіп атсам, өзімде бақытты күнде жұмыс уақытым. Біздің жұмыс сағат 9-да басталады. 9:40-ға дейін біз бөлмені жуып шаямыз. 9:40-та бізде балаларды қабылдау басталады. Яғни жарты сағаттан арасында 10 минут үзілісіміз бар. Баланы апарып алып келеміз. Жарты сағат сол баламен бүгінгі күн тәртіп бойынша, жоспарымыз бойынша жұмыс жүргіземіз. Сағат 12:30-ға дейін, 12:30-дан кейін бөлмені тағы жуып шаю басталып, 1-2-ге дейін бізде түскі үзіліс. Одан 2-3-ке дейін біз балаларға тағы қараймыз. Одан кейін ол жеке жұмысымыз басталады. Сағат 4-4:30-ға дейін тағы бөлме тазалау болады. Күндіз топпен 25-27-ге дейін, өйткені бізде 60 бала. Бір күнде мен жарты баланы қабылдауым керек, 50%. Біздің топ әлеуметтік тұрмысқа бейімдеу тобы. Топта 7 бала бар. Күнделікті бұл балдар келіп, әлеуметтік тұрмысқа өз киімдерін дұрыс кию, тамақтар дұрыс ішу, жалпы тұрмысқа бағдарлау, өмірге бейімдеу балдарды. Одан бөлек балдармен қосымша түрлі қолөнер бұйымдарын жасаймыз. Қазіргі таңда балалармен дәл қазір ұсақ моторикамен жұмыс жасап жатырмыз. Қолға жаттығулар, және одан бөлек жаңа айта кеттім ғой, қолөнер бұйымдарын жасайды. Бұда да барлығы қолға жаттығулар, ұсақ моторикаларын дамытамыз жалпы балалармен.